Қызылордалықтардың барлығы палауды күшті жасайды ғой, әсіресе Дау мамамның палауы деген енді күшті болады прям. Сонымен Астанаға келген, сол кезде Дау мама мені рецепт түсіріп алайын деп жасап жатқанын түсіріп алдым. Құпиясын айтыңызшы, қандай құпия бар, қалай дәмді қылып, күшті қылып пісіруге болады десем, ешқандай құпиясы жоқ. Бастысы асықпай баппен пісірсең болды. Етіңді қызартып қуырып аласың, сәбізіңді саласың. Сәбізің көп болу керек деп айтты, бірақ енді біздің үйде бір-ақ жері сәбіз болды, сонымен сол бір сәбізден жасадық. Жақсылап қызартып қуырғаннан кейін үстіне су құйып пісіріп аласың деді. Палауды бастамай тұрып, күріштің үстіне ыстық суыңды құйып бөлек қойып қой. Сол кезде күрішің тез пісетін болады деді. Сонымен етіміз пісті. Одан кейін үстіне күрішті салдық. Күріштің барлығын суы тартылғаннан кейін бір жерге жинап, газдың астын төменгі отқа қойып пісіріп алдық. Өте дәмді, күріштері әсіресе жабыспай, ботқа болып кетпей, езілмей күшті болып шығады. Артық ештеңке де қоспай, тек тұзбен, өзінің бабымен, өзінің суымен өте дәмді палау тамағын жасап шықты.